Сәлем, балалар! Бүгін біз әлем елдерінің туларын бірге жаттап үйренеміз. Бұл қай елдің туы? Бұл Қазақстан. Бұл қай елдің туы? Бір, екі, үш. Бұл Италия. Бұл қай елдің туы? Бұл Франция. Бұл қай елдің туы? Бұл Германия. Бұл қай елдің туы? Бұл Америка. Бұл қай елдің туы? Бұл Түркия. Бір, екі, үш. Бұл Нигерия. Бұл қай елдің туы? Бұл Тунис. Бұл қай елдің туы? Бұл Алжир. Бұл қай елдің туы? Бір, екі, үш. Бұл Эфиопия. Бұл қай елдің туы? Бұл Танзания. Бұл қай елдің туы? Бұл Австралия. Бұл қай елдің туы? Бұл Жаңа Зеландия. Бұл қай елдің туы? Бұл Катар. Бұл қай елдің туы? Израиль. Бұл қай елдің туы? Бірі, екі, үш. Бұл Пәкістан. Бұл қай елдің туы? Бұл Филиппин. Бұл қай елдің туы? Бұл Норвегия. Бір, екі, үш. Бұл Дания. Бұл қай елдің туы? Бұл Финляндия. Бұл қай елдің туы? Бұл Колумбия. Бұл қай елдің туы? Бір, екі, үш. Бұл Куба. Бұл қай елдің туы? Бұл Мексика. Бұл қай елдің туы? Бұл Аргентина. Бұл қай елдің туы? Бұл Бразилия. Бұл қай елдің туы? Бұл Канада. Бұл қай елдің туы? Бір, екі, үш. Бұл Колумбия. Бұл қай елдің туы? Бұл Чили. Бұл қай елдің туы? Екі, үш. Бұл Перу. Бұл қай елдің туы? Бір, үш. Бұл Уругвай. Бұл қай елдің туы? Бұл Египет. Бұл қай елдің туы? Бұл Оңтүстік Африка Республикасы. Бұл қай елдің туы? Бұл Швеция. Бұл қай елдің туы? Бұл Польша. Бұл қай елдің туы? Бұл Швейцария. Бұл қай елдің туы? Бұл Нидерланды. Бұл қай елдің туы? Бұл Ресей. Бұл қай елдің туы? Бұл Ұлыбритания. Бұл қай елдің туы? Бұл Испания. Бұл қай елдің туы? Бұл Испания. Жарайсыңдар, балалар! Біздің каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Келесі кездескенше!